Мәскеудің Внуково әуежайында қалып қойған 30 қазақстандықты елге қайтару туралы келісім жасалды. Бұл туралы Сыртқы істер министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Айта кетейік, көрші ел әуе қатынастарын шектей бастағандықтан Мәскеуден бөлек Омбы, Екатеринбург, Новосибирск, Барнаул, Самара сынды қалаларынан отандастарымызды Қазақстанға келу қиындап кетті. Бірақ Сыртқы істер министрлігі өзге елдің мемлекеттік органдарымен қазір тығыз байланыс орнатып, әуе компаниялармен келіссөздер жүргізіп жатқанын жеткізді. Сондай-ақ ведомство жуық арада халықаралық әуе қатынасы тоқтаған Польша, Грузия және Әзірбайжаннан қазақстандықтарды қайтаратынын мәлімдеді. Олар Нұр-Султан мен Алматы қалаларынан өзге өңірлерге орналастырылатын болды. Соған байланысты бүгін біз Air Astana әуе компаниясымен уағдаластыққа қол жеткізіп, Air Astana-ның бір ұшағы бүгін Грузияға ұшады. Грузияда біздің 150-ге жуық азаматтарымыз бар. 148 адамдық ұшақ сол жақта біздің азаматтарды алып келуді жоспарлап отыр. Одан басқа бүгін біз Скат әуе компаниясымен тағы да келіссөздер жүргізіп, біздің қазір Мәскеуде Внуково аэропортында қалған 30 азаматымызды алып келу туралы соған да қол жеткізілді. Жалпы енді мен айтайын дегенім, біздің қазіргі ең басты мақсатымыз бұрын тоқтатпаған әуежайларды қайтадан уақытша қалпына келтіріп, біздің азаматтарға ұшақтармен пайдалануға мүмкіншілік беру. Айта кетейік, ұшақ билетінің құнын қазақстандықтар толығымен өздері өтейді. Ресми дерекке сүйенсек, қазір әлемнің 73 мемлекетінде 295 мың қазақстандық тұрып жатыр. Олардың 1300-ге жуығы елге қайту туралы өтініш білдірген. Олардың дені жұмыс істеп, білім алып жүрген азаматтар. Уақыт өте келе, қалған қазақстандықтар да отанға оралуды көздесе, сол елдегі елшіліктерге немесе Сыртқы істер министрлігінің дағдарыстық штабына хабарласа алады. Жедел желінің байланыс телефондары Нұр-Султан қаласының коды бойынша 72 00 46, 72 00 47 және 72 01 11.